Екібастұз қаласының елді мекен, жер, су, көше атауларының шығу тарихы тереңде. Бүгінде кең алқапты кеншілер қаласының елді мекендері мен көше атауларын қазақ тіліне ауыстыру бағытында жұмыстар атқарылуда. Толығырақ тілшіміз тізбектесін. Екі істер 2018 жылы қайта жаңғырып, қазақша атауларды енгізу жұмыстары қолға алынды. Қуантарлығы кеншілер қаласының басты ұзын көшелері Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, Сұлтан Махмұт Торайғыров, Абай Даңғылы, Естай Беркімбай және Мұхтар Әуезов сынды тарихи тұлғалардың есіміне берілген. Осылайша бүгінгі бейбіт заманда орысшаланған атаулар қайта қазақ тіліне ауыстырып, жұмыстарға арқанды жүріп жатыр. 1992 жылы Степной совхозының аты академик Әлкей Марғұлан ауылы болып өзгертілді. Одан қала берді, соның бер жағында Комсомол деген совхоз болды. Ол Комсомол совхозын өзінің ежелгі атауы, сол жердің атауы Шиқылдақ. Сондай ақ Екібастұз қаласының басты көшелерінің бірі Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы атына 2009 жылы берілген. Бұған дейін көше атауы Ленин деп аталған. Құдайберген Бердімұрат, Мөлдір Сағидолла, Досынбек Тоқай, Ертіс Ақпарат, Екібастұз қаласынан.